Қайырлы күн достар, бүгін сіздермен өте пайдалы, ешқандай қоспасыз 100% таза өнім тамаққа қолданатын майды жасаудың әдісімен бөлісетін боламын. Бұл майдың ешқандай жағымсыз иісі де дәмі де жоқ. Қазіргі таңдағы көп кездесетін асқазан ішек жолдары аурулары және де қант диабеті, жүрек, бауыр ауруларының алдын алатын осы пайдалы май туралы сіздерге кеңінен ақпарат беремін. Бұл пайдалы өнімді біз жылқының етін сойғанда, жылқының қарнының жан-жағындағы шығып тұратын осындай май, жылқының іш майы деп айтамыз, сол майдан алынады. Бұрынғы кездері ата-бабамыз осы майды көп пайдаланған, ол кезде қазіргіндей дүкен сөрелерін толып тұратын өсімдік майлары мен күнбағыс майлары болмаған, сондықтан тамаққа осы жылқының іш майы мен қойдың құйрық майын көптеп пайдаланатын болған. Бұл біздің ағзамызға да өте пайдалы. Бұл майды жасау үшін ең алдымен біз осы жылқының іш майын жақсылап жуып алып, осылай майдалап турап аламыз. Мен орташа етіп турап, қазір оны ет тартқыштан өткізіп аламын. Сіздерде ет тартқыш болмаса, бұл майды ең майда түріне турап, содан кейін қыздырсаңыздар болады. Мен бұны орташалау етіп турап, одан кейін ет тартқыштан өткізетін боламын. Ет тартқыштан өткізсеңіз, мұның отходы, яғни қалдығы аз болады, және де уақыт жағынан үнемдейміз. Мен 5-6 айдан бері осы майды қолданғалы бері өсімдік майын, яғни күнбағыс майды мүлде дүкеннен алмайтын болдым. Бұл майдың пайдалылығын бір білген адам мүлдем өсімдік майына жоламайтын болады. Өйткені өсімдік майының құрамында әртүрлі қоспалар, транс майлар бар. Ол майлар адамның ағзасына түскен соң жиналып көптеген ауруларды тудырады. Енді ет тартқыштан өткізіп алған майымызды таза қазанға астына от жағып, барлық майды салып, үздіксіз қозғай отырып, майды ертіп аламыз. Астына от жағып, басқа жаққа кетіп қалмай, тек осы қазанның басында қарап тұрып, үздіксіз қозғап отырып, бұл майды шыжғырып аламыз. Майды бір қайнаған соң, газдың астын жәйге баяу отқа қойып, осылай араластырып тұрып қыздырып аламыз. Майымыз дайын болуға жақын қалғанда, осылай беті көбіктеніп кетеді. Соған мән берсеңіздер болады. Көп қайнатып, майды күйдіріп алмаңыз. Менде жарты сағат 40 минут уақытты алды. Енді дайын болған майды осылай сүзгішпен басқа ыдысқа сүзіп, тортасынан ажыратып аламыз. Бұл маймен кез келген тамақ түрін жасай беруге болады. Балық қуыруға, бауырсақ қуырғанға және де жұмыртқа қуырсаңыз да болады. Ешқандай зияны жоқ, 100% таза өнім. Бұдан шыққан қалдықты мен тастаймын, еш нәрсеге қолданбаймын. Мінеки 1 килограмм іш майдан менде 1 литр 200 грамм таза өнім тамаққа қосатын май шықты. Бұл жылқы майының бір ерекшелігі, қойдың майына қарағанда иісі де дәмі де болмайды. Әрі бұл маймен тағам жасағанда да тез сіңімді болады. Ал достар, бүгінгі видеом пайдалы болған болса, міндетті түрде лайк басып, каналыма тіркеліп, астына комментарийға өз пікіріңізді жаза кетіңіз.